Баянаулы ауданында шоқтығы биік шоң би кітабының тұсаукесері шарасы өтті. Кітап әйгілі тұлғаларға арналған поэмалар жинағынан құралған. Жинаққа аға буын өкілдерінің дастандарымен қатар жас өрендердің де жырлары енген. Шоң би Едігейұлы әділдігімен танылған тарихи тұлғалардың бірі. Заманында Баянаулы округін билеп еліне пана болған Ресей империясымен қарым-қатынастың дұрыс жолға қойылуына атсалысқан. Дала демократиясында сөз қадірін өз қадірім деп түсінген Қазақ баласы үшін билер сөзі қашанда жоғары тұрған. Әділдік пен ақиқатты темір қазығы болған қазақ билері қашанда тура биде туған жоқ деген қағидасымен елге қызмет еткен. Баянаулы жұртшылығына арнайы таныстырылған кітапқа елімізге белгілі ақындардың Едігейұлы Шоңға арналған поэмалары топтастырылған. Тарихи тұлғаға дастан арнағандар қатарында Сергей Елікбай, Шолпан Байғалы сияқты ақындар бар. Қасиет деген поэмамды жаздым. Мәшһүр Жүсіп Көпеевтің 23 томдығының 408-ші бетте Шоңның кереметтері жазылған. Сол мәшһүр атамыздың жаңағы жазған қол жазбасын негізге ала отырып, Сүйіндіктің Қуандық руына барған кезде Сүйіндіктің сондағы ас жөнінде жазылған, сондағы Шоңның бір кереметтілігін жазып шықтым. Жинаққа жас буын өкілдері де атсалысқан, әйгілі би жөнінде оқыған, үлкендерден естіген деректерін топтастырып, бидің көркін образын сомдаған. Шығармамды жазған кезде менің әкем маған айтты, Торайғыр екеуі ағайынды болған деп айтты, біреу Бағдәулет, біреу Ақдәулет болған, сол туралы айтты, сосын елін қалай басқарғаны туралы. Шоң бидің әділдігіне тоқтадым, оның сол замандағы жасаған еңбектерін өлең жолдарына жазып десемге болады. Сонымен қатар сол замандағы ұрлық пен зорлықты, жетім мен жесірді қорғағаны туралы өлең жолдарында келтірдім. Бұл бастама осыдан бірнеше жыл бұрын Шоң бидің 265 жылдық аясында басталған Жазушылар одағының облыстық филиалы мен Мәшһүр Жүсіп қорының дем беруімен оқырмандарға биыл жол тартып отыр. Жазба ақындар арасында дастан жазудан облыстық мүшәйра жарияланған болатын. Соның қорытындысы жасалғаннан кейін 9 дастанның басын біріктіріп Шоқтығы биік шоң би деген үлкен бір жинақ шығардық. Бұл Ертіс баян өңірі емес, қазақ әдебиетінің қоржынына түскен, қазақ әдебиетінің қоржынына түскен атауға тұрарлықтар айтуға тұрарлық үлкен бір дүние болды. Жинаққа жиынау 10-нан астам ақынның туындысы енген. Шараның басты мақсаты шығармашылық тұлғаларды қолдау, шоң би Едігейұлының тарихи бейнесін насихаттау. Жанасыл Серікбол, Аман Байымбет, Ертіс Ақпарат, Баянаулы ауданынан.